Қарашаш анамыз енді ол кісі де енді Ибрагим атаның жұбайы. Ол кісілердің де әулиелігі бар Қарашаш ананың да. Үлкен сондай киелі ұрықтанған сондай кісі ғой олар. Бойларында қасиеттері бар. Ол да Ахмет Яссауи бабамыздың анасы. Міне сол қасиетті аналарымыз, аталарымыздан сондай ұрпақтар өрбіді. Қарашаш ана кесенесі. Қожа Ахмет Яссауидің анасы Қарашаш анаға орнатылған кесене Сайрам ауылының қақ ортасында, ескі қорымның шетінде орын тепкен. Кесененің дәл іргесінен Әмір Темір көшесі өтсе, әріректе Сарами көшесі қиылысады. Бұл жер Сайрамның тарихи орталығы саналады. Құрылыс 18 ғасырға жатқызылса, кей элементтеріне қарай 19 ғасырдың сәулет ескерткішіне қосады. Дегенмен 20 ғасырда қайта жөнделгені анық көрінеді.